Қандай бақыт дедің оңтүстік Корея. Әлемнің ең сенімді әрі мықты автокөліктерінің алғашқы үштігін оңтүстік кореялық темір тұлпарлар иемденгенін естідіңіз бе? АABŞ-тың JD Power агенттігі әлемнің ең сенімді әрі мықты автокөліктерінің рейтингісін жариялады. Олардың көш басына оңтүстік кореялық Kia автокөлігі жайғасыпты. Агенттік салыстырмалы түрде бірнеше автокөлікті алған. Екінші сатыға Hyundai автокөлігі жайғаса, одан кейінгі орында тағы да оңтүстік кореялық Genesis көлігі орналасқан. Осылайша оңтүстік кореялық көліктер сенімділігі мен қауіпсіздігі бойынша алғашқы үштікті түйіндеді. Алғашқы бестікте жапониялық Toyota мен Lexus көліктері тәмамдады. Соңғы 5 жылда автонарықта жоғары танымалдылыққа ие болған Kia Motors компаниясы 1944 жылдан бастап көлік құралдарын дамыту және өндірумен айналысатын. Естіп педіңіз. Бастапқыда Kia Motors компаниясы велосипед скутер шығарған. 1961 жылы ғана компания мотоцикл шығарса, 1973 жылы тұңғыш рет жолаушы автокөлігін шығарды. Бүгінгі күні Kia моделі өте танымал болып табылады. Hyundai Motors'тың негізі 1939 жылы қарапайым жұмысшы және курьер Чон Джу Эн қалағанын естіп педім. Hyundai атауы заманауи немесе жаңа уақыт деген мағына береді. 1967 жылы Hyundai Motor компаниясы ресми түрде құрылды. 1976 жылы Hyundai Pony дебюті бірінші корейлік жеңіл автокөлік шығарса, 1988 жылы Hyundai Sonata құрастыру желісінен шығып, халықаралық нарыққа баға сапа қатынасына ие болды. 1989 жылы Hyundai алғаш рет 1,5 литрлік альфа қозғалтқышын ұсынды. Осыдан бері компания 100% корей автокөліктерін шығара бастады. 1998 жылы Түркияда алғашқы шетелдік Hyundai зауыты ашылды. Қазіргі уақытта Hyundai зауыттары АABŞ , Үндістан, Қытай, Чехия, Ресей, Бразилияда жұмыс істейді. 2003 жылы Астана Motors Қазақ Мотор компания құрамына кіретін Hyundai Авто Қазақстан компаниясы құрылды. 2004 жылы компания Қазақстан Республикасындағы ресми және эксклюзивті дистрибьютер мәртебесін алды. Дүние жүзіндегі ең кішкентай көлік қандай темір тұлпар екенін білесіз бе? Ол PLP-50 Ұлыбританияда 1962 жылы құрастырылды. Оның ұзындығы 134 см болса, ені 99 см, ал салмағы бар жоғы 59 келі. Бұл тұлпармен жүргізуші 64 шақырым сағат жылдамдықта қалаған жеріне қатынай алады. Бір қызығы, бұл көліктің беліс қорабында артқы жүріс баспалдағы қарастырылмаған еді. Бірақ бұл жай жүргізушіде ешқандай мәселе туғызбайды.